Қайрат Нұртас пен Жұлдыз Әбдікәрімованың тұңғыш қыздары Сезім музыкалық мектепті бітірді. Бұл туралы Жұлдыз Әбдікәрімова өзінің Инстаграм парақшасында жариялады. Бұрын мен бұл күнді көп елестететінмін. Ойлаған сайын осы сәтке асығатынмын. Қызық сезім. Міне, тұңғышымыз музыкалық мектептің түлегі атанды. 9-10 жылға жуық білім алып, ұстаздарының үмітін ақтады. Ең бастысы, жанының қалауын орындады. Музыкалық мектепті бітіргеніне жылап жүрмін. Ертең мектеп бітірсе, не боларын, қандай күй кешерімді білмеймін. Ата-ананың қадірін, күйін балам болғанда білесің деген рас екен-ау, деді Жұлдыз Әбдікәрімова. Ал Жұлдыздың оқырмандары жарыса өз ойларымен бөлісуде. Құтты болсын, Құдай қаласа, биіктерден көріне берсін. Болашағы жарқын болсын, аман жүрсін, ата-анасының көз қуанышы болсын, үмітіңізді ақтасын. Айс KZ каналы да Қайрат пен Жұлдыздың тұңғыш қыздары Сезімді бүгінгі жетістігімен құттықтайды. Өнерің өрге жүзсін. Егер видео ұнаса, лайк басып, видео астына өзіңіздің пікіріңізді жазуды ұмытпаңыз. Видеоны ұсынған Айс KZ каналы.